Ассаламу алейкум, барша Қазспорт арнасының көрермендері, барша футбол сүйер қауым. Қазспорт арнасының эфирінде Олимпиад футболдан Қазақстан чемпионатының 20-шы туры. Алматы қаласы және Тимур Сегізбаев атындағы стадион. Дәл қазір біз Тараз және Каспий командалар арасындағы матчты тамашалаймыз. Ойынның маңызлығы ерекше, себебі әрине Тараз командасы 17 матчтан кейін 20 ұпай бар, 8-ші орында. Ал Каспий болса, қазір 10-ші орында тұр, 14 ұпай бар. Сондықтан да бүгін ақтаулық командаға жеңіс ауадай қажет. Егер бүгін бұл команда Тараздан басым түсетін болса, онда Олимпиад футболдан Қазақстан біріншілігінің келесі маусымында да өнер көрсетуіне мүмкіндік алады. Жалпы бұл екі команда арасындағы бірінші кездесу Тараздың жеңісімен аяқталған. 2-0 қыркүйек айында өткізген болатын екі команда. Ал енді Тараз алаң қожайындары ретінде міне 20-шы турда Каспий командасын Тимур Сегізбаев атындағы стадионда қабылдайды. Өткен турда Каспий 2-1 есебімен оқ жетпестен басым түсті. Өздерінің бір маңызды қарсыластарының бірет өте бір қажет керек 3 ұпай еді Каспийге, және ақтаулықтар ол ұпайды ала алды. Енді жалпы 3 ойын қатарынан жеңілмей келеді бұл команда. Каспий қайсарды ұтты 1-0, одан кейін қызыл жармен тең ойнады және оқ жетпесте 2-1 есебімен ұтты. Рахмжан Розабакиев под номером 6. Друзья, наверное, подсказывает нам о том, что нужно перейти к стартовому составу команды Сарджана Благоевича. И сразу она дает ответ нам относительно схемы и относительно количества игроков, которые будут выступать сегодня в линии защиты. Тарас всегда прекрасно играет в защите. Грузит вперед Мухамеджан Сисен. Я все думал, на кого он похож в этой шапке. Только сейчас понял, что на Смурфика. Очень большой головной убор у него. Хороший вперед Шахметова. Вообще отличное решение в исполнении Сахалбаева, который откатил свободную зону. Тут же Каспий в несколько передач. Все, за несколько секунд добирается до ворот. То штрафной площадь соперников. Удар! Хороший! Рядом со штангой пролетел. Смещение. Давайте посмотрим. Да, повтор. Сисента прыгал. Отчаянно пытался достать этот мяч. Тут на краю. Так вот. По-моему, Нусип, да, это был все-таки Арман. Да-да-да, Арман. Раз, два, так качнул Стигнеева. Баркич поздно на него выдвинулся, а тот так запульнул мяч. Ну и траекторию вы видели. Падал мяч, не мог опуститься. Нусип. Тайкенов, артқа қарай. Әуелей тасырылған пас. Ортадан кімді көрді? Ешкім жоқ, ешкім жоқ. Каспийдің шабуыл жалғасады. Рах Сахалбаев. Сахалбаев. Сибайхи. Билал. Сахалбаев. Доптан айрылмады әлде. Розбакиев. Әуелей тасырылған пас. Және гол! Каспий! Арман Нүсіп! Есеп 1-0! Баспен сүңгітіп жүрден қақпаға. Арманның бұл қателеспесінен бірінші голы. Жаңа команда сапындағы міне есеп 1-0 өзгерді. Розбакиев Сахалбаевтан допталғаннан кейін 1-1 асырған. 1-1 қақпаға қарай әуелете пас. Және өте маңызды гол соғып отыр. Арман Нүсіп. Есеп 1-0. Биыл көп командалар енді қиын жағдайда қалып қойды. Мысалы, Астана да қазір қиын жағдайда. Чемпиондықты ала алмады биыл. Басқа да командалар міне оқ жетпесте қазір біраз көп футболшылары, негізгі футболшылар жарақат алуына байланысты қауіпті аймақта тұр дегендей. Сондықтан да келесі маусымда енді барлығы басқаша болады деген сенімдеміз. Ел чемпионаты бұдан да қызықты болады түсетіндігі сөзсіз. Тәртіп бұзылды ма? Жоқ, жоқ. Ойын ережесі бұзылмаған екен Бауыржан Тұрысбекке қарсы. Бірақ негізі құлатып кеткендей көрінген лайнел адамс. Денис Тивишов біраз қырмады. Ойын жалғасады ары қарай. Қараңыздаршы міне осы жерде әне топталды. Ортаға берді, айналды. Ай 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 ай, ысқыру керек еді негізі. Қараңыздаршы міне Баркич әдемі пас. Тұрысбек қағып жүрді. 100% ғой енді, 100% бұл жерде ойын ережесі бұзылды ғой. Сүлей.
артқа қарай. Шадманов. Каршакевич. Каршакевич сол қапталға қарай бас. Сүлей. Жанович. Мәуелете Бацуевтің басы, және доп тағды Марко Милошевичтің қолында. Матчтың 84-ші минуты Милошевичте. Қазір біраз уақыттан ұтып, допты ұсынан шығармай. Ол ойынды да Қазспорт арнасынан өткізіп алмаңыздар. Марко алға қарай асырды, және төрешінің ысқырығы шалынды. Денис Сивишов матчты аяқтады, есеп 1-0. Ал бұл кездесуде Каспи футбол командасы жеңіске жетіп, 3 ұпайға ие болды. Жеңісті голдың авторы Арман Нүсіп. Матчтың 45-ші минутында Розбакиевтің пасынан кейін әдемі гол соққан болатын.